Бүгін студияда жұмыс істейтін мен Армангүл Тоқтамұрат және менің әріптесім сурдоудармашы Самал Нұрым. Алдымен аңдатпа. Төрткүл дүние назары Түркияда. Елде президент сайлауы өтті. Кандидаттардың қайсы көп дауыс жинады? Кикшеринг компаниялары Қазақстан нарығынан кетуі мүмкін. Бұған электросамокаттардың жүрісіне қатысты қабылданғалы отырған жаңа заң жобасы себеп. Мәселенің мән-жайын мен Нұрсұлтан Тілекте сәлден соң баяндаймын. Отбасындағы жанжал азаймай тұр. Бұл жерде мен жолдасымның мамасында кінәсі көп болды. Көп араласатын. Қатынды өйтіп қою керек, қатынды өйтіп қою керек, бастан жібермеу керек, ақша бермеу керек. Жыл сайын елімізде әрбір үшінші отбасы ажырасады. Оған не себеп? Ел мерейін үстем еткен әлем чемпиондары елге оралды. 4 алтын, 1 күміс медаль алған боксшыларға қандай сыйақы белгіленді? Алдымен Ақордадан ақпарат. Президент қауіпсіздік кеңесінің отырысын өткізді. Жиында экология және су қауіпсіздігі мәселелері қарастырылды. Мемлекет басшысының сөзінше кеңес кезеңінен келе жатқан көптеген өндіріс орны, көмір жағатын электр станциялары мен қазандықтар экологиялық ахуалдың нашарлауына әкеп соқтырды. Сол себепті үкіметке ұлттық экологиялық стандарттарды әлемдік деңгейге сәйкестендіру, өндіріс орындарының зиянын азайту, тұрмыстық қалдықтарды қайта өңдеу жөнінде бірқатар тапсырма берді. Жиын барысында су қауіпсіздігі бойынша қауіп-қатер деңгейінің артып келе жатқаны айтылды. Қасым-Жомарт Тоқаев агро салада суды үнемді пайдалану қажеттігіне тоқталды. Үкіметке осы саладағы ғылыми және кадрлық әлеуетті күшейту тапсырылды. Бұл ел мерейін үстем еткен әлем чемпиондарының елге оралу сәті. Жеңімпаздарды Елорда әуежайында жанкүйерлер ыстық ықыласпен күтіп алды. Ташкенттегі әлем біріншілігінде 4 жерлесіміз алтын, біреуі күміс медальға ие болды. Чемпиондарды мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев та құттықтады. Президент Твиттерде жеңіске деген ерік жігер мен шынайы патриотизмнің жарқын үлгісін көрсеткен боксшыларымыз Санжар Тәшкенбай, Махмуд Сабырхан, Асланбек Шымбергенов және Нұрбек Оралбайды шын жүректен құттықтаймын деп жазды. Боксшыларды жанкүйерлердің қалай күтіп алғаны туралы ақпарат соңында спорт жаңалықтарында толығырақ айтамыз. Қасым-Жомарт Тоқаев Түркия президенті Реджеп Тайып Эрдоғанмен телефон арқылы сөйлесіп, президент сайлауының бірінші кезеңінде жеңіске жетумен құттықтады. Мемлекет басшысы бауырлас елдегі парламенттік сайлауда Әділет және даму партиясы бастаған республикалық альянстың жеткен жетістігін атап өтті. Сондай-ақ қос президент екі ел арасындағы ынтымақтастықты одан әрі дамыту мәселелерін талқылады. Әлем назары қазір Анадолы елінде. Түркияда президент сайлауының екінші кезеңі өтетін болды. Ертеңнен бастап ең көп дауыс жинаған екі кандидат екі апталық үгіт-насихат жұмыстарына кіріседі. Өйткені бірінші турда үш кандидаттың ешқайсыда 50%-дық межеден асалмады. Бұл туралы Түркияның жоғарғы сайлау комитеті хабарлады. Бауырлас елдегі саяси науқан туралы Түркиядағы тілшіміз Айдос Әшімұлынан білейік. Жергілікті уақытпен кеше кешке 5-те басталған дауыс санау процесі бүгін кешке бірақ аяқталды. 60 миллион дауыс берушінің 27 миллионнан астамы қазіргі президент Реджеп Тайып Эрдоғанға, ал 25 миллионға жуық адам оппозициялық блоктың үміткері Кемал Кылычтароғлына дауыс берген. Ал 2 миллион 800 мыңнан аса сайлаушы үшінші кандидат Синан Оғанға таңдау жасапты. Осылайша сайлаудан бұрын бірқатар сарапшылар болжағандай, Түркия тарихында тұңғыш рет жеңімпаз екінші турда анықталады. Түркиядағы 60 миллионнан аса дауыс берушінің сайлауға 88,9% қатысты. Сайлау туралы заңнамаға сәйкес кандидаттардың ешқайсы 50%-дық межеден аспаған үшін ең көп дауыс жинаған екі үміткер үшін 28 мамыр күні президенттік сайлаудың екінші туры өтеді. Бұған дейінгі тізім бойынша бірінші кандидат Реджеп Тайып Эрдоған, екінші кандидат Кемал Кылычтароғлы. Бүгіннен бастап кандидаттар үгіт-насихат жұмыстарын бастайды. Соңғы сәтке дейін негізгі қарсылас қос тараптың да қолдаушылары жеңістеріне сенімді болды. Тіпті түнде әлі нақты қорытынды белгілі болмай тұрып, кей жерлерде үміткерлердің қолдаушылары жеңістерін тойлай бастады. Түнде екі кандидатта дауыс берушілердің алдына шығып, қолдағандар үшін алғыстарын білдірді.
Егер халқымыздың шешімі президенттік сайлаудың екінші турға қалуы болса, біз оған да разымыз. 50%-дан артық дауыс жинап, ол кезеңде де жеңіске жететінімізге сенімдімін. Қай үміткерді қолдаса да, осы саяси науқанда демократиялық талаптарға сай өткірген 56 миллион дауыс берушіге алғысымды білдіремін. Мәліметтер әлі де сайлау комитетіне түсіп жатыр. Егер халық екінші тур өтсін десе, оған қарсы емеспіз. Бұл сайлаудың екінші турында біз міндетті түрде жеңеміз. Мұны барлығы да көреді. Ал парламенттік сайлауда басым дауысқа биліктегі әділет және даму партиясы қол жеткізді. Соңғы мәліметке сай 600 орындық ұлттық мәжілісте 317 орын билік коалициясындағы Ак партия мен Ұлтшылдар партиясына, 274 орын оппозициялық блокқа, қалғаны өзге партияларға тиесілі болды. Әлемдік геосаясаттағы белді ойыншылардың біріне айналған Түркиядағы сайлаудың нәтижесі экономикалық жағдайға да әсер етері сөзсіз. Сайлаудан кейін ашылған қор биржасында түрк лирасының өткен айға қарағанда құнсыздана түскені байқалды. Қазір Стамбулдағы валюта айырбастау орындарында бір ақш доллары шамамен 20-21 лирадан сатылып жатыр. Айдос Ашымұлы, Қазақстан ұлттық арнасы, Түркиядан. Қазақстандықтардың назарында болған қаңтар оқиғасы кезінде заңға қайшы бұйрық беріп, оны орындаған 11 қызметкер тергеуге алынған. Оның бір қатары сотталып кетсе, қалғаны тергеу абақтысында отыр. Бұл жайында бүгін мәжілісте өткен жиында белгілі болды. Қаңтардағы жаппай тәртіпсіздіктерден кейін ұлттық қауіпсіздік қызметінің жұмысына қатысты заң қайта қаралды. Құжат бүгін парламенттің төменгі палатасында таныстырылды. Жобадағы жаңа өзгерістер жайлы әріптесім Оңғар Алпысбайұлы айтсын. Қаңтардағыдай қантөгіс қайталанбау үшін орта деңгейдегі офицерлер қиын сәтте шешім қабылдауға қауқарлы болуы тиіс. Бұл жаңа құжатта нақты жазылған. Ал заңға немесе мемлекет мүддесіне қайшы бұйрық болса, қарапайым қызметкер оны орындамауға құқылы. Жауынгерлер енді уставты білу керек, заңды білу керек. Енді ертең ана бір ат десе өз басымен ойлайды ғой, кімді атып жатыр. Қылмыскер болса қылмыскер, халық болса ол халық, шешім қабылдау керек, айту керек, мен атпайым дейді. Қазір Астанада терроризмге қарсы орталық және өңірлерде комиссия бар. Енді оларға жаңа құзырет жүктеме берілгелі отыр. Терроризмге қарсы қызмет діни экстремизммен де күреседі. Біздің өміріміз көрсетіп отырғандай, осы екі нәрсе религиялық діни экстремизммен терроризм кей кезде өте бірге жүретін, оны оған біздің көзіміз жетті. Сондықтан біз терроризмге қоса діни экстремизмді кіргіздік. Құжатта қызметкерлерді мәдени патриоттық тәрбиелеу, тіпті психологиялық жағдайын бақылауда ұстау мәселесі бар. Әр офицер өз қарамағындағы сарбаздың құмар ойынға қызықпауын қадағалауы қажет. Құмардың құлы болғандар көп кешікпей қарызға батады, уайымға беріледі. Ал психологиялық қысымда жүрген қарулы сарбаз өзгелер үшін қауіпті адамға айналады деп түсіндірді депутаттар. Стратегиялық маңызы бар мынадай нысандар тек мемлекет меншігінде болуы шарт. Бұл қауіпсіздік үшін маңызды. Одан бөлек күштік құрылымдар пайдаланатын өнімдерді сатып алу кезінде отандық өндірушілерге басымдық беріледі. Яғни тауар Қазақстанда шығарылмайтын болса ғана шетелден импорттауға рұқсат етіледі. Құжат бүгін бірінші оқылымда мақұлданды. Оңғар Алпысбайұлы, Советхан Жағиев, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Астана. Өткен аптада мәжіліс депутаттары мақұлдаған тағы бір заң жобасы электросамокатқа қатысты. Жаңа заң бизнесті құрдымға кетіруі мүмкін. Осылай деген отандық кикшенинг компаниялар алаңдаулы. Былтыр бұл қызметті 7 миллионнан астам адам қолданған, ал биыл бұл көрсеткіш бірнеше есеге төмендеуі мүмкін. Өйткені жаңа заң жобасына сәйкес енді электросамокатпен жүру жылдамдығы шектеліп, оны тізгіндеген адамнан жүргізуші куәлігі талап етілмек. Кәсіпкерлер Ішкі істер министрлігі мен мәжіліс депутаттары өз талаптарын қойып отыр. Ол қандай талаптар? Кәсіптегі кедергілер туралы Нұрсұлтан Тілектес баяндайды. Электросамокат кептелістен көз ашпайтын әрі қалаларда таптырмас көлік құралы. Енді оларда автомобильдер санатына жатқызылып, жүру ережесі өзгермек. Мәселен, жылдамдығын веложолақтармен жол жиегінде сағатына 25 шақырымға дейін өдетуге рұқсат етілсе, жолаушылар жолағында сағатына 6 шақырымнан асыруға қатаң тыйым салынбақ. Сағатына 6 шақырым жылдамдық деген міне осындай болады. Көріп тұрғандарыңыздай тіпті жаяу жүргіншілердің қарқына басымыра. Сондықтан артық ақша жұмсамай жаяу жүрген дұрыс дейді тұрғындар. Ал кәсіпкерлер болса бұл электросамокаттарға деген сұраныстың күрт төмендеуіне әкелуі мүмкін деп дабыл қағып отыр.
Осы мәселен талқылау үшін Алматыда құзырлы органдар мен кикшеринг компаниялардың басшылары бас қосты. Кәсіпкерлік палатасы өкілдерінің айтуынша, транспорттың бұл түрі қай жағынан алып барасаң да тиімді. Төрт компания бар, төрт компанияның былай айтқанда 15 мыңдай паркі бар жаңа кикшеринг бойынша. Мысалы, алдыңғы жылы 7 миллиондай адамды қолданған екен. Бұлар енді қазіргі таңда үлкен жаңа табыстар беріп жатыр, олар налог төлеп жатыр, жұмыс 1500 адамға жұмыс орнын беріп жатыр. Жаңа заң жобасын өткен апта мәжіліс депутаттары мақұлдады. Жиынға қатысқан полиция департаменті өкілдерінің сөзінше, бұл жолдағы қауіпсіздік шараларын күшейту мақсатында жасалып отыр. Өйткені Алматыда қазір мопедтер мен самокаттар көбейіп, жол қозғалысы күрделене түскен. Ал самокатты жалға беретін кәсіпкерлер мен экологиялық көлік қауымдастығының өкілдері электросамокат ең қауіпсіз транспорт дейді. Осы тұста ресми статистикаға тоқталсақ, 2022 жылы бір ғана Алматы қаласының өзінде автомобильдердің қатысуымен 3326 жол көлік оқиғасы тіркелген, ал мопедтердің қатысуымен 747. Велосипед тізгіндегенде 98 рет жол жүру ережесін бұзса, электросамокаттардың қатысуымен 41 жол көлік оқиғасы болған. Кикшеринг компаниялардың өкілдері самокатпен жүру жылдамдығын тым төмендету ақылға қонымсыз дейді, өйткені жүру ақысы минутпен есептеледі. Одан қалды оларға каска киюді міндеттеу және жүргізуші куәлігін талап ету аталған саланың тамырына түбегейлі балта шабуы мүмкін. 6 километр жылдамдықпен ешкім жүргісі келмегендіктен қолданушылар саны азаяды. Жылдам жүру үшін жол бойына шығу керек, шыққан кезде ДТП-ның саны көтерілуі мүмкін. Былтыр 30 мың адам тасымалдаса, биыл 33-35 мың адам тасымалдап жатырмыз. Самокатты жалға беруші компания өкілдері ішкі істер министрлігі мен мәжіліс депутаттарынан жолаушылар жолағындағы жылдамдықты сағатына 15 шақырым қылып бекітуді және самокатшыларға автожолға шығуға мүлде тыйым салуды ұсынып отыр. Талаптары орындалмаған жағдайда ел нарығынан кетуге мәжбүрміз дейді олар. Нұрсұлтан Тілектес, Ерболат Қуаныш, ұлттық арна, Алматы. Я жолда самокаттардың жүру жылдамдығына шектеу қойылса, жол сапасын құртатын қытайлық ауыр жүк көліктеріне елде жүруге тыйым салынуы мүмкін. Жедел желі бағдарламасында қонақ болған Қазавтожол басқарма төрағасы Мирхат Қасымбаев осылай деді. Республикалық маңызы бар жолдардың мәселесі сонымен қашан шешіледі? Ая Мүтәлі айтсын. Жол сапасына қатысты сын азаяр емес. Аудан мен ауыл арасындағы жолды айтпағанда, кей республикалық маңызы бар жолдың өзі көңіл көншітпейді. Жол азабын тартқандар тіпті жаңа жолдардың өзі бір жыл өтпей қайта қопарылып жатады деп наразы. Бітпейтін жол. Өшерге қазір келет, мысалы Жезқазғаннан келет, Астанадан келет жолаушылар. Олар жылап келеді ғой. Аналар шаң-шаң шаршап, шүлдеп, әрең келдік деп келеді. Жолдың бәрі шұрық тесік, осындай үлкен жеңіл машинамен жүру қиын. Ұшып деген тас тереземізді сындырады. Машина қиналады, жүруі жол жаман, қызыт, тақылдайды, астиет. Бош, расход қой. Жол сапасына жауапты Қазавтожол компаниясы құрылыс жұмыстарының созылуын бірнеше себеппен байланыстырды. Қаржының уақытылы бөлінбеуі, техниканың жетіспеушілігі мен жобалау кезіндегі қателіктер жиі болады. Одан қалды ауа райының қолайсыздығы мен мердігердің жауапсыздығы тағы бар. Ал жаңадан салынған жолды 10 тоннадан артық жүкті тасайтын қытайлық жүк көліктері құртып жүр дейді. Бір вагонға 60 тонналық, 40 тонналық жүкті тиеп ап, жүретті жолды құртады. Болашақта мүлдем ол көліктерді Қазақстан границасынан кіргізбеуге де қол нетіп отырмыз. Өйткені біраз көліктер бар. Қытайдың өзінде шығарылатын көліктер Қытайда үлкен жолдарда жүргізілмейді. Ал құрылысы үш жылға созылған Астрахан-Атырау бағытындағы халықаралық күре жол келесі жылы пайдалануға беріледі деп уәде берді. Атыраудан Ақтөбеге дейінгі жолды биыл толық аяқтамақ. Сондай-ақ құрылысы 2017 жылы басталып, 21 миллиард теңгенің жымқырылуына байланысты тоқтап қалған омбы Майқапшағай тас жолының құрылысы биыл қайта жанданады. Ал Қарағанды-Өскемен бағытындағы жол қаржы тапшылығына байланысты әзірге салынбайды. Былтыр ғана облыс орталығы болған Жезқазғаннан Петропавлға қатынайтын жол құрылысы да кейінге қалды. Ал Қызылорда мен Ақтөбе арасындағы тас жол кеңейтілмек. Тар жолда соңғы жылдары көлік апаты жиілеген. Қаражат тапшылығына байланысты екінші категориялық жасап кеткен. Ол жолдың қазіргі жағдайы, ахуалы нашар. Қазір жобалау жұмыстарын жасап жатырмыз. Бірінші категорияға ауыстырамыз деп. Келесі жылға дейін жобалау жұмыстарын бітіріп, сонан кейін параллельно қаржы мәселесін қарастырып жатырмыз. Сарапшылар болса, жол сапасына қадағалауды күшейту үшін тәуелсіз қоғамдық бақылау қажет дейді. Қоғамдық бақылау болу керек. Яғни, сол автожолға бағынышты емес бір жанынан қоғамдық ассоциация дейміз ғой. Сондай бір олар өздері таңдап, осы жолды бағылап, осы ақша қайда кетті дейтін бақылайтын органдар көбейткенмен пайдасы жоқ. Қазақстан қазір 25 жылға жарамды бетон жолдардан бас тартуға мәжбүр. Себебі оның күтімі қымбатқа түсуде. Енді жол сапасын жақсарту үшін ақылы жолдардың санын тағы көбейтпек. Оның құны алдағы уақытта кезең-кезеңімен өсіп отырады. Ая Мүтәлі, Айдос Тұрғынов, Олжас Берікбаев, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана.
Елімізде жолмен қатар интернет мәселесі өзекті. Абай облысында 100-ден астам ауылда мобильді интернет жоқ. Әсіресе Шалғай елді мекендердегі тұрғындар заманауи байланысқа зар болып отыр. Жергілікті басшылар көбіне интернет бар деп есепте көрсеткен жерлерінде ғаламтордың аты бар, заты жоқ. Сондай ауылдардың біріне тілшіміз Ержан Жақып арнайы барып, тұрғындардың талап тілектерін тыңдады. Қызылкесік ауылында интернет осы әкімшілік ғимаратының артында ғана ұстайды. Оның өзі әлсін-әлсін. Сондықтан ауыл тұрғындары Wi-Fi желісіне қосу үшін дәл осы жерге жиналуға мәжбүр. Әсіресе ауыл балалары күнітіні Wi-Fi құрылысы орнатылған терезенің тұсында телмірумен күндерін өткізеді. Интернеттің қажеттілігін халық жылда айтып келеді, ал басшылар болса құрғақ уәде беруден жалықпайды, деді наразы жұрт. Сөз бидеге салады, құрғақ уәделерін береді, соның бәрінен халық қашып, қазір өзі халық айтады, осыған қалай шамасы келмейді, тіпті шамасы келмесе, ауылдан ақша жинап берейік деген мәселелерді көтеріп жатқандар бар. Әлемдік желінің болмауы әлегінен әсіресе ауылдағы мектеп ұжымы қиналып, медицина, ветеринария қызметі тұралады. Ұстаздар мен оқушылар онлайн оқуға көшкенде әбден тығырыққа тірелді. Карантин басталған кезде мектептен қызметкерлері, 10 қызметкер осы ауылға почтальон болып шығып, мұғалімдерден тапсырманы қағаздай алдырады. Мектептің 300 оқушысына жәнегі 10 почтальон таратады. 4090-да 2020 жылы алғаш карантин болған кезде солай оқыдық. Сауыққа байланысты тапсырмаларды көшіреміз. Ал сауықтан тыс уақытта осылай сонда да келіп тұрамыз, үй жұмыстарын орындау үшін. Кейде осы акиматтың интернет тіпті жоқ болып істемей қалады. Қызылкесік ауылына интернет желісін тарту үшін өткен жылы жобалық сметалық құжат әзірленіп, аудандық бюджеттен қаржы бөлінген. Жақын арада мәселе шешіледі, дейді әкімшіліктегілер. Жалпы облыс бойынша осы жылы 9 байланыс діңгегін орнатуға 850 миллион теңге қарастырылмақ. Талшықтық оптикалық интернет жылдамдығын арттыру мақсатында біздің облысымызда 224 ауылдық елді мекеннің тізімін біз алдын ала жолдаған болатынбыз, сол бойынша біз талқылап жоспарлы жұмыстарға көшеміз. Үкімет елімізде жыл сайын 1000 ауылда интернет сапасын жақсартуды жоспарлап отыр. Ол үшін мемлекеттен 500 миллиард, ал жеке операторлар тарапынан 750 миллиард теңге көлемінде қаржы қарастырылмақ. Жоспар іске асса, желге қол жетпей жүрген талай жұрттың жағдайы жақсаратын сыңайлы. Ержан Жақып, Серік Нұртаза, Қазақстан ұлттық арнасы, Абай облысы. Хабарымыздан әрі қарай көретіндеріңіз. Отбасындағы ұрып соғу көбейіп барады. Бұл жерде мен жолдасымның мамасында кінәсі көп болды. Көп араласатын. Қатынды өйтіп қою керек, қатынды өйтіп қою керек, бастан жібермеу керек, ақша бермеу керек. Жыл сайын елімізде әрбір үшінші отбасы ажырасады. Оған не себеп? Ел мерейін үстем еткен әлем чемпиондары елге оралды. Боксшыларымыз 4 алтын, 1 күміс медальді қанжығалады. Бүгін халықаралық отбасы күні. Бір жанұя бұл мерекені төрт көзі түгел мәз-мейрам болып қарсы алса, енді бірі туған әкелерінен безіп, орталықтарда бас сауғалап жүр. Өкінішке қарай, жыл сайын елімізде әрбір үшінші отбасы ажырасады. Әлеуметтанушылар бұл дабыл қағатын жағдай деп отыр. Қатынды өйтіп қою керек, қатынды өйтіп қою керек, бастан жібермеу керек, ақша бермеу керек. 15 жылдан бері кеудің таяғына ененің қатыгездігіне шыдап келдім деген Айдана Сарматованың төрт баласын жетектеп дағдарыс үйіне қашып келгеніне бір аптаға жуық уақыт өтті. Қит етсе, жұдырғын ала жүгіретін жолдасының мінезінен жүрегі әбден шайлығып, балалары аурушаң болған. Олымды босанған не сразу менде ана қызыма аяғым ауыр болып қалды. Сол кезінде тоже орысқан сондай нелер болды. Жерге лақтыры жіберіп, мен лестницадан ана қызының үстінен қан кеп гематома болып жүрген, соның арқасында қазір қызымның басында черепной бірдеңе бар ма, өткенде екі жарым сутка без сознания қалып, бастан ауырған тоже. Жеттегі ұлдарымның өзі телефон не қылса, біреуі қоңырау шалса, мама, папам емес па, қайтпақшы үйге, бармайықшы үйге деп шырылдайды. Алматыда бір ғана дағдарыс орталығын жылына кем дегенде 500-ге жуық ана мен бала паналайды. Олардың басым бөлігі отбасына оралмайды. Ал еліміз бойынша небәрі 5 айдың ішінде 35 мың тұрмыстық зорлық-зомбылық оқиғасы тіркелген. Әлеуметтанушылар жастардың ажыраспауына тек екі жақтың әулеті емес, енді мемлекетте күш салуы керек дейді. Ажырасудан Қазақстан екінші орында алады кемізді әлемді. Яғни әрбір үйленген үшінші отбасы ажырасып жатыр деген сөз бізде.
отбасын беріктің сақтау үшін отбасы институты отбасы құндылықтарын түсіндіріп үйрететін жаңағы пәндер, курстар, мектеп жасынан енгізілген дұрыс шығар деп ойлаймыз. Былтыр ажырасқан 45 мыңнан астам ерлі зайыптының 75% қалалықтардың шаңырағы. Алып шаһарда тақия киген атамен ертегі айтатын әжелердің аз болғаны да отбасы институтына әсер етеді дейді мамандар. Ал Нұрсағатовтар отбасының ұл-қызы қалада жұмыс істесе де, әр демалыс сайын ауылға ат басын бұрады. Бұл қара шаңырақтағы әке-шешенің талабы. Өйткені 14 немере мен 3 шөберенің ұлттық салт-дәстүрден алыстап кетпеуіне алаңдайды. Бір-бірін сыйлап өту керек. Мына азғана қамшының сабындай заманда жас береді. Соның өзінде сыйласын керек. Бәріне сыйласын. Бәрі табылады. Ол бәрі орнына келеді нәрсе, сыйласын болса. Ол ұрысқанмен түкте шықпайды. Әлеуметтанушылар отбасылық өмірдің алғашқы 3 жылдығындағы барлық қиындыққа төтеп берген жанұялар көп жағдайда дәмсіз жарасып кетеді дейді. Өкінішке қарай некесін бұзғандардың 34% осы кезеңде екі жаққа кетіп жатады. Айтпақшы, жыл басынан бері қорлық көрдім деп хабарласқан келіншектердің небәрі 17% арыз жазған. Ал агрессорлардың 12% бұл әрекетін қайталайды. Әйгерім Ердәулет, Ерлан Жаңбырбай, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Алматы. Отбасындағы бала тәрбиесі, жас өспірімдер арасындағы суицид, кибербуллинг мәселесі де өте өзекті. Халықаралық отбасы күніне орайластырылған ұрпақтар сабақтастығы республикалық ата-аналар форумында аталған проблемалар кеңінен талқыланды. Ал ғаламтор кеңістігін реттеу үшін нақты заңнамалық тетіктер қажет деді президент әкімшілігі басшысының орынбасары Аида Балаева. Отбасы құрмет пен ынтымақтың ошағы. Жиынды ашқан президент әкімшілігі басшысының орынбасары осылай деді. Сан алуан өзгеріске ұшырап жатқан қоғамда отбасы құндылықтарын сақтап қалу аса маңызды. Бұл ретте ұрпақ тәрбиесіне ерекше мән беру керек деген Аида Балаева форум қатысушыларына мемлекет басшысының құттықтауын жеткізді. Отбасы институтын нығайту және өскелең ұрпақтың жан-жақты дамуына жағдай жасау мемлекет пен қоғамның міндеті. Ана мен баланы қорғау біздің саясатымыздың басын бағыттарын біле. Жасампаздыққа толы игі істеріңіз табысты болсын. Қазір қоғамды алаңдатқан мәселе көп. Өткен жыл 300-ден астам жас өспірім суицид жасамақ болған. Жастар арасында құмар ойындар мен синтетикалық есірткіге тәуелділік артып келеді. Бұл ретте ата-аналар тарапынан кеткен олқылықтарда жоқ емес дейді қатысушылар. Дегенмен проблема ортақ, сондықтан онымен бірлесе күресу қажет. Бізде енді біраз мынандай бір түсінік бар. Бала мектепке бергеннен кейін мұғалімдікі, мұғалім не істесе де соны істейді. Аутсорс деген нәрсе бар, беріп қойған сияқты. Ол олай емес. Баланы міндетті түрде ата-аналар, мектеп, қоғам, мемлекет бірге бәріміз тәрбиелеуіміз керек, білім беруіміз керек. Ұлт өмірінің іргетасы отбасы. Көне дәуірлерден бастау алатын ұлттық дәстүр салтымыздан қол үзіп қалмауымыз керек. Себебі жаңғыруда рухани құндылықтармен сабақтас. Сондықтан мұндай басқосулардың маңызы зор. Қазақтың ұлттық тәрбиесінің мәдениетімен ұштастыра отырып, біз осы ана мен баланың арасындағы мейірімділік сезімді жандандыруға, балалардың рухани иммунитетін әрі қарай дамытуға пайдасы бар деп ойлаймын. Проблема бар, шешу жолдарда жоқ емес. Мемлекеттік бағдарламалар қолға алынып, оны жедел жүзеге асыру көзделген. Мәселен, елдегі 8-9 жастағы балалардың 19% артық салмақтан зардап шегіп отыр. Бұл ретте өскелең ұрпақты салауатты өмір салтын қалыптастыруға үйрету мен уақытылы медициналық көмекпен қамтуға басымдық берілген. Қазір 6000 медициналық пункте 7000-нан астам мектеп медбикесі жұмыс істейді. Дарын Сағитов, Айдос Тұрғынов, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Жаһаннан бірер ақпарат, Қытайдың ірі қалаларында аптап ыстықтан абай болуға кеңес беріліп отыр. Ел астанасы Бейжіңде, шығыстағы Шаньдунь, солтүстігі Цяньян және Тяньцин, орталықтағы Ченчжоу провинцияларында ауаның температурасы 36-37 градусқа көтерілетіні хабарланды. Ал Шанхайда сынап бағанасы 2 күннен бері 30 градустан төмендемей тұр. Сондықтан миллиондаған адам салқындатқыш құрылғыларын қосып, елдің энергия жүйесіне салмақ түсіріп жатыр. Сонымен қатар қуаңшылықтан өзендер тартылып, егістік алқаптары қурап, инфляция шарықтайды деген болжам бар. Бұның нәтижесінде коронавирус пандемиясынан енді ғана ешейіп келе жатқан экономиканың өсімі қайта тежелуі мүмкін. Алдыңғы жылдарға қарағанда күн тезірек ысып бар жатқан тәрізді. Ол кезде баламен серуендеу жақсы еді. Өйткені күн осынша қайнап тұрмайтын. Қазір далаға шықсаң терлей бастайсың. Жаз бізге мерзімнен бұрын жеткен сияқты.
Беларусь президенті Александр Лукашенко мамырдың 9-ында Мәскеуде жеңіс парадынан бері халық алдына шыққан жоқ. Жексенбі күні Минскте өткен мемлекеттік ту салтанатына да қатыспады. Оның жолдауын премьер-министр Роман Головченко оқыды. Осыған байланысты ардагер саясаткер ауырып қалды деген болжам айтылып отыр. Кремльдің баспасөз хатшысы Дмитрий Песков бұл мәселеде Беларусь үкіметінің ресми мәлімдемесіне сүйенуге шақырды. Алайда 68 жастағы Лукашенконың кеңсесі президенттің жағдайына қатысты әзірге ешқандай түсініктеме бермей отыр. Елге оралса, Қазақстанда газды сатып алудың жаңа формуласы жасалды. Бұл сектордың инвестициялық тартымдылығын арттырып, салаға қосымша қаржы құюға ынталандырады. Яғни жаңа ұңғымалар қазылып, игерілмеген кен орындарын барлау жұмыстары жандануы тиіс. Құжатта тағы қандай жаңалық бар? Серік Селеубайұлы айтсын. Жер қойнауын пайдаланушылар бүгін Астанада бас қосты. 300-ге жуық сала маманы қатысқан форумда газ сатып алудың жаңа формуласы таныстырылды. Сондай-ақ жиында отандық газ өнеркәсібінің баға белгілеу және рентабелдік мәселелер талқыланды. Өзгерістер тауарлық газдың қосымша ресурстарын ашуға түрткі болады дейді мамандар. Формуларды осы өндірушілердің кен орындарына, газ кен орындарына қолданып көрсек, үлкен мотивация дейді. Үлкені 2-3 есе көбірек инвестициялық тартымды бағаға олар нарыққа саталады. Бұл деген үлкен өзгеріс. Ол мемлекет басшысының Қазақ газ ұлттық компаниясының алдына қойылған талап газ ресурсын арттыру мәселесін шешеді деп ойлаймыз. Қазір көгілдір отының 1000 текше метр орташа есеппен $50 сатылып жатыр. Болашақта оны 100-120 долларға дейін жеткізу жоспарланған. Өйткені жүргізген барлаулардың 20% ғана нәтиже бергендіктен компаниялар бұл секторға қаржы салуға құлықсыз. Сондықтан саланы дамытуға күш салынып жатыр. Бірнеше кен орындары қазір іске қосылып жатыр. Ол яғни мысалы Қызылорда бойынша оңтүстік Ақсай деген газ конденсаттық кен орны биылғы жылдың аяғына дейін Батыс Қазақстан облысында Рашковская кен орны, бұдан басқа бізде нақты бекітілген жол картасы бар үкіметте. Форумда Қазақ газ компаниясы жер қойнауын пайдаланушылармен қосымша газ көлемін сатып алу бойынша офтейк келісімдерге қол қойды. Құжат аясында кен орындарында газ қорын игеруді ұлғайту көзделген. Өз кезегінде Қазақ газ газды ынталандыру бағасымен сатып алады. Серік Селеубайұлы, Дәулет Бегегенбайұлы, Қазақстан ұлттық арнасы, Астана. Батыс Қазақстан облысында киік төлдеп лағын өргізді. Күні бүгінге дейін ақбөкендердің 90% төлдеген. Киік қорғаушылармен қатар ғалымдарда дала кезіп жабайы жануардың көбеюін зерттеп жүр. Әріптесім Ардақ Мұратқызы табиғаттың ерекше құбылысы Құралайдың аяқтануын көріп қайтты. Қазір күн суық, дала жаңбыр, табиғаттың осы кезеңі жұрт Құралай салқын деп атайды. Менің қолымда киіктің төліне табиғаттың өзі есептеседі. Жаңбыр суына шомылып, денесі желге кеуіп, бір сағаттың ішінде шауып кетеді. Қазталов пен Жәнібек аудандарының шекаралас тұсында жөңкілген киік топ-топ болып төлдеп үйірімен жайылып жүр. Шетімен шегі жоқтай көрінеді. Былтырғы ресми саны 800 мыңнан асса, биыл бөкен басы 2 миллионға дейін жетуі мүмкін дейді мамандар. Жалпы қазір ондай аса үлкен шығын жоқ, яғни бәрі жақсы төлдеп жатыр. Біз қазір дәл келдік төлдеп жатқан үстіне, яғни өздеріңіз көріп тұрғандай аса ешқандай киікті өлімі ешқандай байқалмайды. Мы фиксируем, регистрируем. Біз киіктердің төлдеген жерлерін белгілеп картаға енгіземіз. Жайылымның суаттардың жай күйін бағалаймыз, зерттейміз. Басқа да жан жануарлардың, жәндіктердің, құстардың санағын жүргіземіз. Қазір киік облыстың 4 ауданын қамтитын 1,7 миллион гектар аумақта көшіп қонып мекендейді. Резерват мамандарымен бірге охотзоопром қорықшылар да киікті күзетеді. Сәуір айының аяғында басталып, қазір төлдеу маусымы біте келді. Киіктер енді төлдегенде олар көбінесе екеуден төлдейді. Сосын олар төлдеп кете береді. Кез келген киік лағын емізіп жүре береді. Ертеректе браконьерлер болды, қазір басылды, ондайлар тыныш. Күзетпен заңның күшейтілгеніне қарамастан киік атып мүйізін сату тыйылмай тұр. Жыл басынан бері облыста 15 қылмыстық іс тіркеліп, 3500-ден астам мүйіз тәркіленген. Ақбөкенді атуға 2024 жылға дейін мораторий жарияланып, тыйым салынды. Ардақ Мұратқызы, Қайырбек Ерболатұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Батыс Қазақстан облысы. Қайрат пен Ақтөбе футбол клубтары арасындағы матч кезінде Қайрат футбол командасының ойыншысы ауыр жарақат алып, ауруханаға жеткізілді. Толығырақ спорт жаңалықтары айдарында әріптесім Асылбек Данияр айтады. Асылбек футболшының қазіргі жағдайы қалай екен? Кешарық бірер минут бұрын есін жиды деген ақпарат тарады. Толығырақ осы және өзге де жаңалық сәлден соң.
Елмерейін үстеметкен бокстан әлем чемпиондары елге оралды. Женгпаздарды елорда өжайынан жанкерлер ыстық ықласпен күтіп алды. Ташкенттегі әлем біріншілігінде 4 жерлесіміз алтын, біреуі күміс медальға ие болды. Іріктеу спаррингтері болды. Сол жерден іріктеліп шықты. Ал енді кейбір салмақтарда таңдау өте қиын болды. Бірақ таңдау жас боксшыға түсті. Өте жоғары деңгейде өтті әлем чемпионаты. Бар күшіміз салып, Аллаға шүкір, бірінші орын алдық. Қазақ елін қуантқаныма өзім де қатты қуанып тұрмын. Төрт жекпе-жек өткіздім. Төртеуінде әрқайсысы өзінің қиындығы бар. Айта кететін болсақ, бұл финалда ресейлік қарсыласпен шықтым. Кейін қиындыққа соқты, кішкене ыңғайсыз болды, бірақ ойдағыдай тактика ағайлармен тактика ойып жеңіске жеттік, Аллаға шүкір. 51-ге алысатын ойымыз бар. Алла қаласа, сол жоспарларымыз бар. Енді мен анасы болғаннан кейін мен көре алмаймын, оған жүрегім жыламайды. Басқа бөлмеге жасап, дұға жасап отырамыз баламыз үшін, қазақ елі үшін. Ұлттық құраманың әлемдік додадағы толағай табыстары ел мерейін үстем етті. Танымал боксшы Геннадий Головкин бокстан ұлттық құраманы Өзбекстандағы өткен дүбірлі додадағы табысымен құттықтады. Қазақстан құрамасын Ташкентте өткен бокстан әлем чемпионатындағы тамаша нәтижесімен құттықтаймыз деп жазды спортшы Инстаграм парақшасында. Танымал қазақстандық әнші Димаш Құдайбергенде қазақ боксшыларының фотосуреттерін жариялап, жүлделерімен құттықтап. Мен біздің спортшыларымызды 4 алтын және 1 күміс медальмен құттықтағым келеді деп жазды белгілі әнші. Ел чемпиондарын марапаттау сәтінде қосылған әнұранға қатысты видео әлеуметтік желіде кең тарап жатыр. Финалдық бәсекенің регламенті бойынша әр елдің жарысқа арналған гимні бір шумақ, бір қайырма болуы тиіс. Алайда әнұран ойнап тұрып үзіліп қалған сәтте қазақ жанкүйерлері гимнді соңына дейін орындап шықты. Кешегі Қайрат пен Ақтөбе футбол клубтар арасындағы матч кезінде Қайрат футбол командасының ойыншысы Арсен Буранчиев ауыр жарақат алды. Ойынның екінші минуты кезінде Ақтөбелік футболшымен допқа таласқан сәтте басынан ауыр соққы алды. Оны дәрігерлер шұғыл түрде ауруханаға әкеткен еді. Бүгін Арсенге ота жасалды. Жансақтау бөлімінде жатқан аяқ доп шебері бірер минут бұрын есін жиған. Клубтың баспасөз қызметі ойыншыны дәрігерлер үнемі бақылап отырғанын жазды. Менде бүгінге осы, Армангүл сөз өзіңде. Рахмет Асылбек, әлем чемпиондарын біз де құттықтаймыз. Я, құрметті көрермен, бүгінге келіп түскен ақпарат легі осында болды. Назарларыңызға рахмет, ауырмаңыздар, аман болыңыздар. Ал әрі қарай, ауа райы мәліметі. Армардақтаған студияда Мөлдір Абдрим 16 мамыр сейсенбіге арнаған ауа райы болжаммен таныс болыңыздар. Солтүстікте күн ала бұлтты, Петропавл, Қостанай, Көкшетауда күндіз 19, түнде 4-5 градус жылы болады. Термометр бағаны Павлодарда күндіз 21, түнде 2 градус жылыны көрсетті. Қарағандыда көшпелі бұлт шығады, күндіз плюс 21, түнде плюс 4, Жезқазғанда күндіз 19, түнде 14 градус нөлден жоғары болады. Шығыста жауын шашынсыз, сынаппана Семей мен Өскеменде түнде 2-4, күндіз 19 градусқа дейін көтеріледі. Батыстың басым бөлігінде күн ала бұлтты, Оралда ғана күн күркіреп, жаңбыр жауады, күндіз плюс 16, түнде плюс 8, Атырауда күндіз 22, түнде 12 градус жылы болады. Ауа температурасы Ақтөбе мен Ақтауда күндіз плюс 19 градусты, түнде Ақтөбеде 9, Ақтауда 10
13 градус шылыны көрсетеді. Оңтүстіктің басым бөлігінде жауын жауат, кей жерлерде көшпелі бұлт шығады. Талдықорғанда күндіз 28, түнде 11, Қонаевта күндіз 29, түнде 16 градус нөлден жоғары. Термометр бағаны Қызылордада күндіз 29, түнде 18, Түркістанда күндіз 33, түнде 21, Таразда күндіз 31, түнде 19 градус шылыны көрсетеді. Мегапостерге келсек, Шымкентте күн бұлттанады, Алматыда найзағай ойнап жауын жауы ықтимал. Екі аймақтада күндіз плюс 31 градус, түнде Шымкентте 11, Алматыда 18 градус жылы болады. Астанада жауын шашынсыз, сынап бағанасы түнде 5, күндіз 19 градусқа дейін көтеріледі. Назарларыңызға рахмет, ұлттық арна қосулы болсын.